менің атым. Атымды айта бастасам, тілім таңдайыма жабысып қалғандай болады та тұрады. Адамның атының сүйкімді болауда зор бақыт па деймін. Мәселен, Мұрат, Болат, Ербол, Бақыт деген атарды алып қарандаршы. Айтуға да ықшам, естір құлаққа да жағымды. Әрі мағына жағынан да қазақ тілінен сабақ беретін Майқанова тәтейші айтқанда, бұлар жоғары идеялы есімдер. Мұндайлар өз атын кәдімгідей мақтаныш көріп, біреумен таныса қалса, мәнерлеп, көтеріңкі дауыспен айтады. Ал енді айтуға да естіге де қолайсыз есімдер бар. Өзге түгіл өзіне де ұнамайды ақ. Әттен қолдан келсе табанда өзгертіп, әдемі атардың бірін иемденіп алар едің. Бірақ амалың нешік сен қызыл шақа бұлып жүргекте жатқанда, сондағы ақымақтығынды пайдаланып, әке шешең немесе шілдеханаға келіп, дауылдап отырған басқа біреу солай атып жіберген. Өскенбайдың баласына тынжарттар деп ат қойған секілді. Өзге қызу жұрт сол арада дұқостап. Осы болсын баланың аты, осы болсын мұнан жақсы атты дүниені шырқ айналсақ та таппаймыз, дескен. Міне, сол күнен, сол мезеттен бастап, әлгі ат сенімен бірге туғандай маңдайына шапталған да қалған. Енді одан көзің тірде қашып құтыла алмайсың. Ұнатпасаң да мойнына іліп жүре бересің.